Қатарлық кәсіпкерлер еліміздің туризм, ауыл шаруашылық және IT саласында да инвестиция салуға ниет білдіріп отыр. Сүт фермасын, құс етін өңдеу зауытын, Каспий теңізі жағасына қонақ үй салу жобалары бар. Қазірдің өзінде осы елден келген компаниялар Қазақстанның электронды коммерция саласында жұмыс істеп жатыр. Бұл туралы бүгін Астанада өткен форумда айтылды. Қазақстан және Қатар кәсіпкерлері бас қосқан жиында жалпы құны 625 миллион доллар болатын 12 келісімге қол қойылды. Қазірдің өзінде тек қана 15 компания Қазақстанда ресми түрде тіркелген Қатар компанияларының арасында. Олардың екеуі ғана қазір жұмыс істеп жатыр, бірақ енді осы инфоция арқылы Қазақстанға жаңа компаниялар қазір енгізейін деп жатыр. Осы форумның мақсаты сол.